Саламатсыздарбы, арнама кош келипсиздер. Бүгүнкү видеода бир жасагандан ак көңүлдөн чыгатын өтө дәмдүү бауырсак дайындайтын боламыз. Алдымен осындай үлкен жей ыдысыбызга жарты литр сүтүбүздү, жылыган сүтүбүздү куюп алып, үстүнө 2 ас касык кум шекер, 1 чай касык кургак осындай дрожжи косамыз және 1 чай касык туз косуп, жакшылап аралаштырабыз. Дрожжиларыбыз эригенге чейин жакшылап аралаштырып, үстүнөн эритилген 100 грамм сары май косамыз. Жакшылап сары майымызды аралаштырып жиберип, үстүнөн 1 кесе шамасында унду электен міндетті түрдө өткізіп саламыз. Азда un косуп, жакшылап осылай аралаштырып аламыз. Осындай сүп-сүйөк камыр болады. Осылай аралаштырган соң калган унубузду косамыз. Унубузду 2 немесе 3-кө бөлүп саламыз. Сонда сиздердин камырларыңыз өтө жумсак болуп чыгат. Унду бирден көп салып койсоңуздар, камырыңыз өтө катты болуп чыгат және бауырсактарыңыз жакшы испей калады. Осындай өте жұмсақ камыр илеп аламыз. Шамалы қолға жабысады. Үстін шамалы ұрпақтап жіберіп, үстіне целлофановый пакет жауып, 2 сағатқа жылы жерге алып қоямыз. Менде 2 сағаттан соң мен камырым осылай көтерілді әдемі болып, шамалы столдың үстін ұрпақтап жіберіп, камырымызды 2 зуалаға бөліп алдым. Осындай жуаламызды қолдың көмегімен шамалы жайып жіберіп, кейіннен оқтай көмегімен жаямыз. Өте қатты жұқартып жібермеңіздер, қатты жұқа болып кетсе, арасы піскен кезде өте андай бос болып піседі бауырсақтарымыздың арасы. Сондықтан орташа етіп пісіремін. Шамалы қалыңдау етіп жаямыз. Өте қалың болса, арасы піспей қалады қамыр болып. Сондықтан орташа етіп аламыз қалыңдығын. Менде шамамен 6-7 мм мінекей арасын көрсетіп жатырмын. Стакан көмегімен осындай форма жасап аламыз. Қаласаңыздар 11 форма немесе 4 бұрыш етіп жасасаңыздар да болады. Осындай дайындап алған формада бауырсақтарымызды легеніміздің үстіне майлығымызды төсеп, жиып дайындап қоямыз, арасын шамалы ашықтау етіп жасаймыз. Қалған қамырды қайтып жайып, тағы да бауырсақ жасаймыз. Тәпемізді қыздырып, отымызды орташа етіп, үстінен май қосамыз. Менде 300 мл май кетті. Тәпеніздің диаметріне қараңыздар. Бауырсақтарымызды орташа отта пісіреміз. Өте қатты етіп жібермеңіздер, арасы піспей қалады, және өте төмен болып жатса, бауырсақтарымыздың арасы осындай өте майлы болып піседі. Сондықтан орташа отта пісіреміз. Бауырсақтарымыз саған соң міндетті түрде осындай аударып шығу қажет. Демде аудармасаңыздар, бауырсақтарыңыз қатты ысынып кетеді. Кейіннен аударатын кезде өте ісіп кеткен соң аударылмай қалады бауырсақтарыңыз. Осындай бауырсақтарымызды қуырып жатқан кезде міндетті түрде бірнеше рет аударып тұрыңыздар. Мінекей қазір бір бауырсағым сіздерге көрсетіп жатырмын, арасы піскенін көріңіздер. Арасына көрсетер ме, бос кеңістік жоқ, бірақ өте жұмсақ болып піскен. Дайын болған бауырсақтарымызды осылай шығарып аламыз. Қалған бауырсақтарымызды дәл осындай етіп барлығын қуырып аламыз. Мінекей дайын бауырсақтарымыз барлығын қуырып алдық, өте әдемі және осындай сап-сары болып піскен, және ішіндегі дәмі өте ерекше, ішіне сүт және сары май қосқан соң кәдімгідей сары майдың дәмі білініп тұр. Мінекей арасын көрсетіп жатырмын сіздерге. Қатты ысынып кетпеген, арасы осындай пустышка болып піспейді. Өте дәмді, сіздер де жасап көріңіздер. Дәл осындай бауырсақтардың және басқаша рецепті менің ардымда бар, қаласаңыздар кіріп көрсеңіздер болады. Видеом сіздерге пайдалы болып жатса және ұнап жатса лайк басып кетіңіздер, арнамды қолдап, және подписаться батырмасын басып, қоңырау басып қойсаңыздар, келесі шыққан жаңа видеоларымды өткізіп алмай көресіздер. Сіздермен бірге болған Диана, ас болсын, сау болыңыздар.